Мына жігіт өз арманын орындаймын деп осы аттракционға отырып еді. Арманы орындалған сәтте өмірі де аяқталды. Барлығыңыз хотя бы бір рет болсын аттракционға ұшып көргенсіздер ғой. Қорқыныштысы болсын, ондай емесі болсын, осы уақытқа дейін дәл сіз аттракционға отырғанда оның бір жері істен шығып, биіктен құлап қайтыс болып кетсемші деген ой келмеді ме? Мына жігіт те олай ойламап еді. Соңы анасының балам-ау деп жылап отырғанымен аяқталды. Егер өткенде ғана тек аквапарктердегі сулы аттракциондардың сұмдықтарын айтқан болсам, ал бүгінгі роликте енді әртүрлі аттракциондардың сұмдығын зерттейтін боламыз. Сәлем, сіздермен Диана Кю, ремен тағып дайын отырыңыздар. Әлемнің әртүрлі аттракциондарына саяхаттайтын боламыз. Башня паденияны әр паркке барғанымда көретінмін, бірақ бір рет болсын отырып көрмеппін. Хотя аттракциондарды өте қатты жақсы көрем. Бұл қандай өзі десеңіздер, бірінші жай мен төбеге көтерілесіздер де, кейін бірден жерге қарай түсесіздер. Сіздерді құлаудан құтқарып қалатын тек мына орындық қана. Әлемдегі ең биік башня падения Орландо қаласында Айкон атты паркте орналасып еді. Биіктігі 131 метр, сонда 40 этаждық үйді елестете беріңіздер. Балалар мен үлкендердің арасында сұмдық атақты болған, бірақ оған мына бала отырғанша. 2023 жылы 14 жасар Тайр атты жігіт қаншама уақыт армандаған аттракционына отыруға келеді. Бірақ мені кіргізбесеші деп қатты уайымдаған екен, өйткені өзі 14 жасар болса да салмағы 145 кило болды. Ал аттракциондарға бұндай салмақпен отыруға мүлде болмайды, максимум 130 кило ғана. Мына кадрлардан да байқасаңыздар болады, именно Тайрдың қорғаушы орындығы толығымен жабылмай тұр. Экранның ар жағында даже бізге анық көрініп тұр, бірақ сол кезде адамдарды отырғызған жұмысшылардың қайда қарағанын кім білсін. Төбеге жай мен көтеріліп бара жатқанда Тайр қасындағы досына әзілдеп былай айтқан екен: егер маған бірдеңе болып қалса, мамам мен папама мен оларды жақсы көретінімді айтып қой. Әзілмен айтса да жүрегі сезген екен ғой бейшара баланың. Аттракцион төбеге көтеріліп, сұмдық жылдамдықпен төменге қарай түскенде, Тайр орындықтан шығып кетіп, асфальтқа құлап кетеді. Бұны көрген адамдардың барлығы қорқып, айғайлаумен болды. Скорый келіп баланы алып кетті, бірақ оны құтқарып қалу уже мүмкін емес жағдай еді. Тайр больницада көз жұмды. Флорида қаласында бірнеше достар паркке көңіл көтеруге келеді. Екеуі рогатка атты аттракционға отырады. Ол қандай десеңіздер, екі адам капсулаға отырады да кейін трос тартыла бастайды. Дайын болғанда бірден трос жіберіліп төбеге ұшырып жібереді. Бірақ мына видеодағы жігіттердің қорғап жүретін періштелері бар екен. Трос тартылып жатқанда жұмысшы келіп кнопканы баспақшы болғаны сол еді, трос үзіліп кетеді. Жай ғана 1-2 секундтың қандай рөл ойнап жатқанын қарасаңыздаршы. Әшейін 2 секунд ерте кнопканы басқанда екі жігіт точно тірі қалмас еді. 2015 жылы Москва қаласында Кобра атты аттракционда, яғни былай айтқанда американский горки ғой, аттракцион дәл осылай аударылып тоқтап қалды. Ішінде 4 адам болған. Құтқарушылар келіп жарты сағаттан соң бәрін жерге түсіріп алды. Сөйтсе зерттеулерден соң бұл аттракционның ешқандай да адамдар үшін қауіпсіз деген сертификаты да ештеңесі жоқ болып шықты. Аттракцион жабылды деп ойлайсыздар ма? Әрине жоқ. Қой, әлі де адамдар тірі қалды. Біреу өліп қалмай жатып жабайық деудің орнына бұл аттракционға отыруға кеңес бермейміз деп айтып қоя салды. Болды. Сонымен ары қарай жұмыс жасай берді. Бұл 2015 жылы болған жағдай, ал қазір ашық па, жоқ па білмедім. Бірақ жабылып қалған деп адамдар айтып жатады. Ал мына видеода әкесі мен баласы 2012 жылы әлемдегі ең үлкен деген американский горкиге отырып еді. Горканың енді жүріп бастағаны сол еді, оның да темір тростарының бірі үзіліп кетеді. Дәл сол кезде аттракционды тоқтатады. Бақытқа орай ешкімге ештеңе болмады. Тек қатты қорқып қалғандары болмаса. Тағы бір осыған ұқсас жағдай Россияда болған. Ракета атты аттракцион. 10 адамдық ракета 2 үлкен трос арқылы жалғанып адамдарды биікке көтеріп ауада айналдырады. Бір күні ракетаға 9 адам отырып биікке көтеріліп айнала бастағанда біртүрлі дыбыс шығады. Сөйтсе 2 тростың бірі үзіліп кеткен екен.
Ешкімге ештеңе болмады, әрине аттракционды жабудың орнына тек тростың санын 2-ден 6-ға көбейтті. Болды. 2016 жылы Амайя қаласында карнавал мерекесінде 11 жасар қызбен сұмдық жағдай болды. Қыз Kings Crown атты аттракционда ұшқан. Ұшып жатып ұзын шаштары горканың механизміне қыстырылып қалып, өкінішке орай бас терісі шашымен қосып жуынып кетеді. Қызды сразу скорый келіп әкетеді. Көп қан жоғалтып, қызға өте көп операциялар жасалынады. Тіпті басының кожасын да ауыстырады. Осы жағдайдан соң тек 1 жыл өткен соң ғана қыз қайттан мектепке бара бастады. Бірақ шашы басының тек бір бөлігінен ғана өсетін болып қалды. Уақыт өте соңында да операция алуды тоқтатпады. Шашына да, тіпті көзіне де. Былтыр ғана 6 май күні тағы да Россияда мына карусель істен шықты. Қарап тұрсаң, ешқандай да қорқынышты аттракцион емес қоя, тем более жап-жаңа екен. Балалар да ұша берген. Басында бәрі жақсы болып өз қалпында айналып тұрды, бірақ бір уақытта карусель істен шығып, тез айнала бастап, ақыры сынып кетіп, адамдар жерге құлады. 20 адам қатты жарақаттанып қалды. Бақытқа орай ешкім қайтыс болмады. Енді бірдеңе айтсам, таң қаластар. Бұл карусельді жаңадан орнатылған деп еді, бірақ зерттеу барысында 18 жылдан бері келе жатқан Чехиядан келген ескі карусель болып шықты. Басқа қытайлықтардың аттракционында бұндай жағдай болады деп ойламаған едім. Сөйтсем, именно Қытайдың аттракциондарында сұмдық жағдайлар өте көп болып тұрады екен. Джезян қаласында жаңадан ашылған паркте, жоқ, даже ашылған күні 2015 жылы 5 адам мына аттракционға отырып, жұмысшылардың келіп ремень тағып беруін күтіп отырады. Бірақ неге екені белгісіз, оператор аттракционды қосып жіберіп, ештеңеге байланбаған адамдар жерге құлай бастайды. 2 адам горка қимылдағаннан құлап кетіп тірі қалады. Ал артындағы 3 адамның өкінішке орай жолдары болмады. Горка 5 метрге көтерілгенде олар жерге құлады. Екеуі сразу сол жерде қайтыс болды. Негізі аттракциондардың өзі автоматты түрде, егер орындықтардың ремені орнында болмаса, дұрыс тұрмаса, қай кнопканы бассаң да вообще қимылдамау керек. Бірақ енді мына аттракцион ондай емес болып тұр ғой. Сөйтіп парк ашылған күні мәңгіге жабылып қалды. Канада қаласындағы Galaxyland паркіндегі Mindbender атты американский горки 1985 жылы ашылған және сол жылдары әлем бойынша ең үлкен және ең биік 3 орамасы бар американский горки болып саналған. Ашылғаннан соң жарты жыл өткенде паркте болған әлемдегі ең сұмдық жағдайлардың бірі болды. Жұмысшылардың бірі біртүрлі дыбыс естіп бастықтарға айтады. Бастықтар болса горкаға ешқандай адам отырғызбай бір тексеріп көрейік деп горканы іске қосады. Алайда жұмысшы айтқанда ешқандай да біртүрлі дыбысты байқамайды да, болды, жұмыс жасай берсін дейді. Ертесіне дәл сол жұмысшы тағы да сол дыбысты естеді, бірақ аттракцион жұмысын жалғастыра береді. Сөйтіп бір күні кешке адамдар горкада ұшып ең соңғы айналымға келгенде пойыз істен шығып кетіп, темір баллондарының бірі түсіп кетеді. Сөйтіп баллонсыз горка жүре береді. Сол бір ғана баллонның түсіп кеткеніне бүкіл пойыз істен шығып шататса етіп, адамдарды ұстап отыратын темір защитада босап кетеді. Сонымен пойыздегі бүкіл адам құлап кетеді. Бірдеңені еске салмай ма? Тура пункт назначения қоя. Пойыздың алдында отырғандары 1-2 жарақат алып қойған болса, ал артында отырғандардың 3-еуі сол жерде қайтыс болып, біреуі өте ауыр жарақат алған. Осы жағдайдан соң горканы жауып тастады, бірақ жөндеу үшін, толықтай жабылып кетудің орнына жаңа пойыздар сатып алып, қауіпсіздікті күшейтіп қойды, болды. 87 жылы қайттан ашылып, сенуге қиын, бірақ 2023 жылға дейін жұмыс істеп тұрды. Индиядағы Discovery атты аттракцион. Бұндай горкалар әлем бойынша өте атақты. Почти барлық елде бар деп айтсам да болады. Мына домалаққа 30 адам отырып, ары-бері ұшып, басты айналдырып, керемет адреналин сыйлайды. Осы күні ары-бері айналдырып жатып, ең биігіне көтерілгенде горканың бас жағы сынып кетеді. Отырған адамдардың бәрі сразу соншама биіктіктен жерге құлады. Парктегі адамдар көмекке барып құтқара бастады. Бірнеше минутта ғана құтқарушылар келді, бірақ өкінішке орай 2 адам қайтыс болды. 22 жасар жас жігіт және 24 жасар жас қыз.
қалған 27 адам болса жарақаттанып қалды. Не үшін бұлай болғанын ақыры анықтай алмады, бірақ өсектерге сенсек, горка уже тот басып кеткен екен. Мен аттракциондарды өте қатты жақсы көремін. Мысалы, мына суретте енем екеуміз американский горкиге ұшқан кезіміз. Сол үшін де бұл видеоны жасау маған өте қиын болды. Кәдімгідей қорқып қалдым ғой. Ролик ұнаған болса, әрине лайк басып, коммент жазып, каналға тіркеліп, мені қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Ал сіздермен болған Диана Кю, келесі роликте кездескенше.